Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалаумағалейкум аға. Армысыздар маған. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Аға, енді мен бір өзімді сезіну ретінде сезінемін да мен. Яғни ата жолымен халықтың арасында бір сезіну сияқтымын да. Көпір салушы, енді айналған кезде мынау бүкіл қазіргі мына қоғамдағы жалпына тілшілер қауым болсын, жалпына шығармашылық өкіл болсын, олар мына бір жақты болуға болмайды. Өзіне фанатизм болады да. Мысалы, діншілер өзін қол дінін ұстану керек, олар бір жақтылық керек. А дін бе, ол солай, ол заңдылық қой. Сол сияқты мына ел билік ол қалайда, ол өзінің мына дүниесінде бір құлығы болады, сұмдығы болады, ол алдауы болады, енді сыртқы саясаты болады. Ол солар ұстану керек. Оған жаңа халық араласып, сені өйтіп ол жаңағы көшеде жүрген таксиске дейін, жас балаға дейін елдік анан былай ұстады деген, ол өйткені онсыз болмайды ғой. Ол тұрған үлкен. Сол сияқты енді осылардың арасын кім көріп, енді біздің қазіргі айтқанда мына ел билігіміз бар, халықтың әл-ауқатын көтеруінде ол басымдық таныту керек. Бірінші, ол нан болмаса, тамақ болмаса, өндіріс болмайды ғой. Екінші, мына халықтың өзінің мына мәдениеті болады. Мәдениетіміз бар ғой біздің. Біз сол әдебімізді ұмытып қалдық та мәдениет. Сол мәдениетке қызмет жасаушылар мына сендер болуларың керек. Сендер халықтың мәдениетіне құлынсаң. Екінші жағынан енді тағы бол, мына ел билікке мысалы дүние үшін ұмытқан мынау тек Алланың жолында осы Аллаға жағынан ол әлеуметтік болып шығады да Алланың құлдары. Яғни ол ілімнің құпия сырларын мына құдайдың беріп жатқан хабарларын жеткізушілер. Егер де сен соны дүниеге алдырып нетін болса, ол құдайдың хабарына ұрланады. Сондықтан олар мына дүниеден басқадан өздерін тыйған, нәпсін тыйғандай болу керек та. Ал енді жастарға қазір сол әлеуметтікті беріп қойған мынау масхаб деген жастар ғой, көбіміз тарихатта жүрген. Бұл осының бәрі қателік. Өйткені олар жастар өсу керек, олар дүниемен дайындалса керек, олар не істеу керек ол? Ол мәдениет сақтау керек. Міне, сондықтан сендер мына мәдениеттің өкілісіңдер. Қандай жағдай, мейлі ел билігің болсын, мейлі міне басқа жағдайда болсын, солардың бәрінің арасында тұрған көпірсіңдер. Сендер мына мәдениет. Ол мәдениет барлық жерде болу керек, соны қадағалау керек, соны бұзылған жеткізіп отыру керек. Жақсы, енді дегенмен өзімнің бос уақытымда қазір жұмыста жоқпын. Өзім жаңағы такси водителімін, сол ақша табамын, сосын той думан түсіремін. Осы жаңалықта бір тойға барып той түсірдім. Енді халал той болды. Қарасам, ақ жаулық таңдап отыр екен. Енді керемет, осыңыз қарасаңыз, киімдерді қарап тұрмын. Енді деген соларды сөйлеткізді біраз. Енді деген орысша айтқанда важный сондай. Түріне қарап тұрдым да ойладым да. Бәрі тақуалық киген. Төрт рет қажылыққа барып келген. Аяғына қарасам, аяғында мәсі жоқ, туфли аяғы жалаңашты. Енді мен аға, ата жолы осы сіз ұстаған жаңағы не дұрыс деп айтпаймын да. Өйткені біреу үлкен дұрыс, біреу бұрыс деген болмайды да мына жерде мен ұстанымда. Бірақ енді сіз ұстаған жаңағы сала, киім болсын, жаңағы мәсі болсын, өте дұрыс деп ойлаймын. Сондықтан сіз жақтағы тақуалық аналарға қарағанда биік тұрғанына мен мойындадым да. Мен соны содан өтіп жатырмын өзім, және де мен мойындадым. Өйткені деген аналарға қарап тұрғаннан кейін, көріп тұрғаннан кейін киімі жаңағы жалаңаяқ жүруге мүмкін емес. Мына сіздің өрісіңізге енгеннен кейін уже тақуалық биіктеле береді екен. Соған көзім жетті. Бұл енді біз қанша жылдан бері келе жатқан әдеп көздеп, шынында оған біз санаулы адамдарымызбен ғана қалдық. Осы Қазақстан бойынша осы мәсі киіп тұрақты түрде енді бар ғой енді. Бірақ енді ол мәсі киіп киімін дұрыстаса, мына ата дәстүрін көп мына жаңағы амалдарынан, ғұрыптарынан оны орындамайды. Мына бар қазір мысалы тарихатта дейді, басқа дейді, мәсі киеді, бәрін ұстайды, шапанда киеді, осы керемет киінеді да. Бірақ олар енді айтады да, біз үйде отырамыз да әруаққа жалғана береміз дейді. Мына қателік қой ақыма. Ол бару керек, ойпатты кезу керек, сосын шақырынға бармасаң шақырынға зар боласың дейді. Ол шақыратын сонан кейін ол міндетті түрде маңдай көзден хабар алып отыру керек. Әр адамның өз сендерге әрбіреуіңе жол жоба беремін деген. Яғни екеуміздің тағдырымыз қанша бірге жүргенмен де оның ішінде амалда біз айырмашылығымыз болады.
амалда міндетті түрде айырмасын ғой. Менің кейбір істеген амалдарым саған істеуге болмайды, сенің істеген амалдарың маған істеуге болмайды. Мұны сондай болатын. Сосын ішкен жеген тамақта да мына. Мысалы, бір отбасында отырғанның өзінде де мен бүгін бөліктен, баламдан, әйелден, мынау жаңа тіптен анау сыртқа шығуды қойдым, біреулерге қонаққа баруым бөліктен. Сондықтан бар маған енді не пайда болды? Жұрттың бәрі бір көз қарас. Бұл бір яғни былайша айтқанда қияли деге кіріп кеткен болды да. Қияли кіріп кеткен. Яғни мен енді бір жағынан ақыретпенен, бір жағынан осы өмірмен өмір сүруге тырысқан менде, бірақ бұл өмірді қабылдай алмайсың, өйткені мүмкін емес ол халық. Осындай осындай жағдайда бірте-бірте қазір біз көбейдік. Қазір маған жеңіл бола бастады. Қазір оңай міне. Сүйте-сүйте осы көбейгеннің арқасында енді қарап отырсаң бір жағынан Алла тағаланың да қуаты да арта бастады жер бетіне түсін. Сонда енді қазір өз кезде айтып отыр, біз енді көшеге 10 мың адам шығарсақ, 60 мың адам шығарсақ, біз мына ел билікті құлатып тастаймыз, біз жақсыдан бір бақытты қоғам құрамыз деп отыр ғой. Мына саяси партиялар халық бәрі халыққа жоқ, халыққа келіп тұрып тұр ғой. Керісінше осы халықтың біз қазір 50-60 мың адамдығы дәл біздің ұстанған дәрежеміз тақуалыққа келетін болса, сол 50-60 мың адамнан біз 10 есе көбейтіп, қаншама көлеңке, қаншама осы бақытсыздықтарға, қаншама адамдарға біз қуат қоса аламыз да. Міне Абай атамыздың айтқандай, қазіргі қазақтар әлемге қуат қосқан уақыты ғой, бір-біріне қуат қоса алмайды дейді. Бірақ енді өйстіп осындай жағдайда бұл әлі біз енді бізге қарап айтады ғой, енді көбісі шошып кетеді біздің тірлігімізге қарап сырттан. Бұл қорқыныш болады. Біздің ана балдарымыз кеше естіп жатырмыз, ана жас балдар біз енді басына бас киім кигізіп қоямыз ғой. Соған барған жерде тойды дейді, бірден кез келген шешіп алып, мен ана үлкен кісі айтады, мен арпалысып жүрмін, неге шешесің балаң дейсің дейді. Ой, мына бала ысылап кетті дейді. Анау дейді, өзінен қасына жолап кетсе дейді, ана басындағы киім жұл болады дейді баланың. Ойнап жүрген бала ғой, 3 жасар бала. Сосын мен енді айтамын дейді, шешпе оның киімді. Жоқ, мынаны сендер пысынатып киіпсіңдер, деп қойдыңдар, неге шешіндіріп қоймайсыңдар деп. Оларға бір қорқыныш кіріп жатыр ішіне. Бұл неге? Олар сезбейді. Ол ішінде, ол өзінің әркім өзінің ішіндегісін, олардың ішіндегі сол шайтан ғой, қорқыныш. Ана егер де киінетін болса, адам ішіндегі иіс сасықтардың бәрі жана бастайды, тұншыға бастайды, тазара бастайды. Оған мына іштегі мына сезім қарсылық білдіреді. Жалпы барлық нәрсе мына сезімнен сана пайда болады. Бізде қазақта ғана айтады да сана сезім деп екеуін қосып айтады. Сенімнен, сезімнен. Сондықтан сезімді қай бағытта өрге болады? Біз сезімді қазір бұрын Европа халқы кезінде Шәкәрім атамыз баратқан сезімді олар хайуандық бағытта өсірді. Яғни күш, қуат керек, мына өнерді меңгеру, кәсіп меңгеру керек, адам шаршамайтын болу керек, ауырмайтын болу керек, шынықтыру керек деген сияқты. Сонымен қалыпта мына жалаң бас жүру, қалай осылау, анау қалай жалаң аяқ жүру, қыстың күнінде осылардың бәрі солардан пайда болды ғой. Сөйтіп сөйтіп ол сезімді хайуандық бағытқа түсірді, бірақ кейіннен бірақ онымен бірге ақыл да тоқтайтынын олар сезбетті. Сөйтіп сөйтіп қазір жәндіктеніп кетті. Ақырында мына семіздік басып, бүкіл арам басып, Америка халықтары деген мына семіздіктің дертіне ұшырап, Еуропа сол келіп міне жаймен жаймен қазір бізге Азия жұртын біздерге де кірді. Қазір бізде қазіргі тұрда мына хайуандық дегеннің өзі бұл дұрыс бір адамдықтың бір жоғары дәрежесі сияқты көрінеді да. Бұл хайуандықта қазіргі біздің ел басшыларымыз, біздің білімді қауымымыз, ақындық жазушыларымыздың бәрінің мынау дәрежесі, мына жалпы қабылдауы, қоршаған ортаға қарым қатынасы хайуандық тұрғыда. Бұл енді сезім деген не? Хайуан қандай қарым қатынасы? Мысалы сенің анау тұрған бақшаңа хайуанды кіргізіп жіберсең, ол сенің анау мынаны басуға болмайды, мынаны ертең қалдыру керек, мынаны кейін жеймін демейді. Ол бәрін таптап быт-шытын шығарып, қасқырды қойдыға шабатын болса, ол енің мына осы жегеніме бұны қанағат демейді, ол барады да барлық қойды қырып кетеді. Жарып кетеді. Жарып кетеді. Ол енді сол қойдың бәрі көргенмін. Иә, қойдың бәрі қырылып қалса өзі аштан өлемін дегенде онда қой болмайды ғой, көрдің ба? Сезім. Онда қалай да бауыздап кетеді екен. Жыртқыштық не? Қазір біздің қазақ халқында да осындай бір жартымыздан көбі жыртқыштық сезімге қалыптасқанда қалай да пайдалану керек, қолдану керек, тартып алу керек. Біз оны бүгін пайдаланып көру керек. Бүгін мен ғана осы өмірге. Мұрның барда бір сіңір деп. Мұрның барда бір сіңір деп кәдімгі осындай жан. Сосын той тамалақтың өзінде де осы мына хайуандық тұрғыда бару керек те, қалай мына тәтті тамақты жеп алу керек. Адам сонан бір тойдан айқайласа, билесе,
тамақ тойып алса, ана хайуандық бір сезім пайда болады да, соның бір бақыт сезім. Міне, біздің бақытылымыз хайуандық. Онан кейінгі қазір бірте-бірте бұдан біз өзіміз жәндіктеніп атқанымыз білмей атамыз. Біз әйелдеріміздің бәрі жәндікке айналып кеткен да. Жәндік тұрғыда. Яғни ол мына жәндіктің де түр-түрі көп қой енді. Жылан сияқты, біреу кесіртке сияқты, біреу сондай-сондай дәрежеге жеткенде, олар енді кәдімгі осы мына жәндіктер сияқты ғана. Жәндіктерде бір қысқа мезгіл ғой мына. Жаз өтеді, күз өтеді, болды, ол қыстың күн жоғалады деген. Осындай бір, яғни тағдырының жартысын жоғалтып алған. Оларға ертең мынау қыста күнім, жаздың күн жалаңаш жүреді де, осы ыстықтығым ертең қыстың күн ішке түсіп мені құртады, ондай жоқ олардың бәрі. Сосын не істеуге болады? Мына жәндіктерде киім деген болмайды ғой. Жәндікте киім жоқ. Оларда кәдімгі терімен ғана осы қорғанады. Сол сияқты міне қазір осы неғұрлым жалаңаш жүрсе, неғұрлым сол тіталса, олар солай мына ортаны солай сезінгісі келеді де. Мына кімін кейде мынау балтырын ашып жатқан еркектерді одан сұраймын да. Сен осыдан рахаттанасың. Иә дейді, ана балтырсың, рахаттанасың. Жәндік деңгейге түскені ғой сол. Ана рахат сезім көріп. Онда өткен неге? Ол ұят деген жоғалып кеткен. Сондықтан мынау ұят пенен ақыл екеуі бұл бір қарама-қарсы таразының басында ғой. Сенің ұятың жоғалған сайын ақылың кемей береді. Қаншалықты мына енді сен енді ұятыңды өсіру үшін ұят қайда, ақылды қалай өсіру керек? Мысалы, ақылды ұятпен өсіресің. Сондықтан мына әурет дегендің өзін айтады да, бас деген әуреттен әурет емес дейді. Бірақ Алланың елшісі айтқан, сендер бастағы ағзаларды қорғаңдар. Ол ұятты жаңа деген. Мына баста 27 бұлшық ет бар ғой, 27 малдық қуатымыз бар. Баста 7 періште бар. Сендер қосан қорғаңдар деген. Ол үлкен ұяттың үлкені деген сон. Бірақ бізде қазір осының бәрі ұят жоғалғаны, қазір сосын қазіргі біздің мына тұрған қоғамда жалпы бәрімізде біз басымызбен ойлана алмаймыз. Біз қазір немен ойланамыз? Біз мына осы төменгі жағымызбен ойланамыз да, артымызбен ойланамыз. Артымызбен ойланатынды себебіміз, енді қалай артын? Біз енді артымызбен мысалы бүкіл масхаб артымен ойланады. Олар баяғы замандағы өткен жақсылардың әуле әмбелердің алып алды да сол көшірмесін біз дәл солай қалсақ міне солардай бақытты боламыз дейді. Артымен ойлану ғой. Тура жолда боламыз, біз осындай жәннетте боламыз деп. Олар солай арқылы жәннетке кірді ғой. Бір жағынан, а екінші жағынан ол тозады, ол ескіреді, оның қарсылығы пайда болады, ойдың мысалы қуат өседі, әр заманға қарай өзін ой қуат деген жоқ. Екінші жағынан қазіргі біздің ел билікте артымен ойланады, құйрығымен отырып алады да, бүкіл парламент. Олар не істейді? Қазір осыдан 200 жылдан бері дамып келді, Еуропа халқы келді, солардың барлығын ана олар енді алға қарай солай жылжытты, қазір тоқырауға түсті ғой енді, экономикалық дағдарысқа түсті, ол тоқырау ғой бәрі. Соны қирап жатыр. Қазақстан емес, рухани дағдарысқа түсті. Қуатты олар пайдаланушы айналып кетті, қуат өндіруді ұмытып кетті адамдық. Сөйтті енді олар дағдарысқа, біз соның бәрін көшіріп алып, қазір көшедегі анау тұрған анау полициялар деген қана таяқ тастап қолын шошаңдатып мына ол неге қуатты жоғалтудың бір амалы ғой. Қосын бүкіл солардың заңын, әдетін бәрін біз көшіріп алып жатырмыз. Сосын осылай біз Еуропа сияқты 30 елде кәрімет боламыз дейді да. Қарап отырсаң енді ақын жазушылардың бәрі, олардың бәрі анау бұрынғы заманда мінекей біз латын таңбасын кезінде біз керемет болғанбыз. Латындардың бәрі осындай болған, біз ділді қандағы 11 жұлдызды сен латын таңбасымен сақтау деген түрген тұрған қарап отырсаң ақымақтық та, ділдің не екенін білмейтін. Яғни артымен ойланады. Осындай болады да, оның бәрі артымен ойлану, осының бәрінің біздің хайуандығымыз, жануарлығымыз, абай атамыз айтқандай, мынау ғылымсыз адам хайуан деген. Қазір ғылым жоғалтып алдық. Енді ғылым дегеннің өзіне ең бірінші ғылым неден басталады? Ғылымды мысалы Алла тағала ғылыммен бәрін жаратқан ғой. Мысалы қарап отырсаң, соның кезінде Інжілде де айтқан, Ғиса пайғамбарымыз былай деген, сендер деген мына киім туралы ойланбаңдар деген да, міне осы қателік содан пайда болған. Қарап отырсаң, басқаша түсінген, сендер киімді қараңдаршы деп Алла тағала деген ана гүлдерді қалай киіндіріп қойды. Сүлеймен пайғамбарда соншама байлық болып, ол сондай гүлдерді киіне алмады деп астарлағанда, соншама байлық болып ол, соншама дүние тауып, бірақ дәл ана гүлдерді ол киіне алмады деп. Гүлдің өзі қарашы қандай оның киімді. Киім деген оның соның сыртқы өрісін айтқанда қорған. Мысалы шөптердің осы қаншама радиация барады, бірақ сонда да шөптер өзінің бейнесін сақтайды. Мысалы зерттеген ғой,
бір 3-4 жаңа өсімдікті алса, 3-4-еуіне 3-4 түрлі күннің қуаты қажет екен. Бірақ олар бір жерде, бір квадратный метрде өсіп тұрып, ана өзіне керек күннің қуатын ғана алады. Соны таба алмай отырды, ол қалай сонда? Ол неге? Алла Тағала сыртын, Алла бәрін бауыраушы дейді. Ең сол сияқты біз енді өрісі, біз Алламен бауыралуымыз керек. Алланы тану деген сөз, Алламен бауыралуымыз керек. Алламен біз қалай бауыраламыз? Алла өзім, өзінің Алла Тағала сипаты, жеті періштелік сипатымен бізге сыртымызға ар сауытын береді. Міне, ар сауытты, сондықтан біз арлыбы өмір сүріміз керек та, соны қазақта ғана бар. Бұл көп сөздердің қаз ұғымдары басқа елдерде жоқ. Ең жақын орыс халқының өзінде мысалы біздің көп сөздердің ұғымдары жоғалып кеткен. Сондықтан біз енді ар сауытын қалыптастыру, ар деген не? Ар сауыт деген мынау ақтың екі түрі болады. Бір ақ болады, өзіне бәрін тартылып отырады. Ол қоған қарада, қуатта оны іштен ақылмен өлшеп отырмаса, оған мына жан деген ақ қой. Егер де жанда ақыл үнемі өсіріп отырмаса, онда жан керекті де керек емесі де бәрін өзін тартып алады. Тәнге қызмет жасап кетеді. Сен тәніңе арам у керек десе, жан сонымен бірге өзін өлетінін білмейді, жан соны қажет етеді. Адам тауып беруге тырысады. Біз нәпсімізді бәрін жан басқарып тұрады ғой енді. Сондықтан енді оның керек жанға ақыл қуаты керек. Оны иман деп атайды. Міне, жанға ақыл қуатын ол білім. Сол жанға берілетін құпия білімді Алланың нұры, нұрынан, сол ақыл қуатын ақтан, соны Алла Тағаладан өзі беріп отырады. Иман келтіру деген. Сондықтан иманда дін болмайды. Егер де біз жанда дін болатын болса, өзі мынау қазақтың жаны, мынау орыстың жаны деген жоқ. Ол Алла Тағала жанды бізге кімнен, қайдан береді? Ол белгісіз нәрсе де. Жанда ол дін деген болмайды неке. Осыны көрмейді де, осыдан барады да, дін қайда болады бізде? Дін біздің әдет, құрып, салт, дәстүрімізбен байланысты болу керек. Дін деген. Біз енді дінді не қалды? Біз алтын ол шариғатқа байлап қойдық, алтын жаңа масқабқа байлап қойдық. Біз енді алтын осында жүрісінде біз адамдық туралы ұмытып кетті иман. Иман келтіріп атырмыз соны дейді да. Дін иман келтірудің қызметшісі. Яғни мысалы сендер бүкіл қазақтың осы отырғанда мына мәдениетті құрған осы қазақтың діні қайда тұр? Ол мына мәдениет қызметкерлерінде тұр. Міне, біздің дініміздің сипаты, қазір отырған ақын, жазушы, тілші, мына сендерсіңдер дініміз. Яғни халыққа қажетін тауып беруші. Қажетін қандай? Қандай қажет? Біз адамдығымды жоғалтпау үшін. Ол ана азынлыққа түсіну үшін емес. Адамдық туған. Керісінше, егер де сендер дұрыс болмасатын болсаңдар, мына сендер қарап отырсаңдар, қазақ дінісіңдер, сендер дұрыс болмайтын болсаңдар, сендер онда сол діннің өзі қиянат деген. Сендер халықты қиянатқа байлайсыңдар. Міне қазіргі біздің осы дінімізді қалыптастыратын дінімізді осы сақта бағыттайтын біз ақын жазушыларымыздан бастап тілшілер қоғамдарының барда елді қиянатқа байлап қойды. Міне өйткені ел билік мына халықтың әлеуметтілігін арттыру жағы, халықтың мына әл-ауқатын арттыру жағдайында ол барлық іске барып жатыр. Ол енді мына жерді мына Қытайға берсең, осындай Қытай сендерге өңдеп береді. Біздің осындай негізіміздің бәрі, азық-түліктің бәрі ол неде толып тұрады деген де, сондықтан жерді Қытайға арендаға сөйтіп шешім шығарды. Екі ортада үлкен шиеленіс бастады. Қытайдан осы ақша алып, біз қалай да осы біздің пенсиямыз бар, бәрін сақтаймыз деді, қарызға бюджетке алып отыр оның бәрін. Сөйтіп біз соның бәрін ішіп жеп қойып жатырмыз. Енді ол Қытай ертең оның бәрін жерімізден даулап тартып алады деген бізде ақыл жоқ. Міне, өйткені оларда дін жоқ. Дінсіз, мына көрдің бе, дінсіз халықтың әл-ауқатын арттырам дегеннің өзі үлкен қиянатқа соқтырып отыр да. Сондықтан дінсіз қазір сендерді, дінсіз біз мәдениетті қаламыз деп отқанның өзінде, осы алып біз алтта мәдениеттің өзін быт шытын шығарып, қазір қазақ халқы үлкен қиянатқа душар болып отыр. Мінекей, біз мастар елін айналып болдық қазір. Осыдан кейін енді, бұдан енді бұдан Алла Тағала құтқарады десе болады. Қалай Құдай оны құтқарады дейді. Құдай келіп сенің әрқайсыңа құлағыңа келіп сыбырламайды. Яғни Құдай міне табиғаттан көрсетіп отыр мінекей. Қазіргі табиғатта болып жатқан құбылыстардың бәрі біздің істерімізге ол жауап. Қазір қаншама Қытайда қаншама қирап жатыр. Неге? Олар өздерінің істеріне жауап алып жатыр.
Ол ала жауап кете береді. Россияда қазір 2 миллионнан астам гектар жер өртеніп жатыр. Кезінде айттық қой, от апаты болады, міне келе жатыр. Қазақта да қазір от апаты өрт көбейе береді мінекей. Біз осының бәріне табиғат мына қуаттың теңдігін бұзған Алла Тағаланың жауабы. Алла Тағала біздің немізге береді. Біздің мына қуатымыз қанша қуат өндірдік, қанша пайдаландық, қанша мына қара қуаттар шығардық, соның теңдігін сақтау үшін осындай сынақтар түсіреді. Міне, ол Алланың әділдігі. Сол қуаттан барып біз енді сол қуатты өңдеуді біз үйрету біздің мәдениетіміз, әдет-ғұрып салтымыз ғой. Біз барлық қуаттарды бір тек қана біз ана тамақпен ғана қуаттанбаймыз. Біз мына ауамен демаламыз, мінекей. Біз мына жан-жақтан тұрған мына әртүрлі өрістер, жиіліктермен біз тәніміз тұрғанда 7 күнді сендердің көлеңкелеріңе дәлдігімден біздің 7 өрісімізге атын чакра дейді. Оны қазақта біз қазір орысша чакра, қазақта шырақ дейді. Шырағың сөнбесін дейді да? Шырақ дейді. Шырақ. Мына қыз шырақ дейтіндігі не? Қыз 7 өріс. Міне, қыздық өріс деген қазақта. Ол қандай? 7 өріс. Әйел адамда 7 өрісі түгел болмаса, ол әйелдігінен, елдігінен жоғалады. Қазір қандай әйел бар, 7 өрісі бар? Жоқ. Аз. Біздің қабасы мына. Сондықтан да сөз осының не істейді енді? Осының бәрін біз ұғым жоғалтпасақ, Әбіліс арамызға теріс ой салатта біз сөздің ұғымдарын бәрін жоғалтамыз. Қазақ халқы қазір бір ұлтта, бір тілде болғанмен біз бір-бірімізді орыс тілі арқылы ғана түсіне аламыз, да? Е, орыс тілі арқылы. Біз қазақша түсіне алмаймыз, көп сөзді айта бассаң. Оны орысшасы қалай еді дейді да? Орысшасын айтсаң түсіне қалады. Біз орыс халқын соған жеткізген оны кім? Оған Назарбаев емес. Оған Елінің емес. Оған жеткізген кімдер? Оған жеткізген мына біздің философтарымыз. Біздің мына отырған психологтарымыз. Біздің осының отырған ақын жазушыларымыз. Бұлардың бәрі қазір өзінің атақ дәрежелерін көбісі сатып алды, тарихшы болды, сөйтіп алды да барлық мына сөзді қадағалау керек еді ғой. Қазір енді не істейді? Кез келген адам де оп-оңай жастарды қорқытып отыр, ақыл тыңдаған. Анау серік қосу десе, ол бітті, оны не қосу, қалай қосылып жатыр, немен қосылып жатыр, шаруасы жоқ, болды, шошып кетеді. Мына ісім ширк. Үлкен күнә дейді. Иә, ең мынау ширк қосу десе, болды, шошып кетеді. Ана жас баланы, тілі ең шығып кеткен жас баланы әртүрлі сөзбен қорқыту оңай ғой. Сол сияқты қазір сондай дәрежеге жеттік. Осы ауыр індет топ таратта қазір халықтың арасында қазір біз сөз ұғым түсініп отырған жоқ, сөзбен қорқыту оңай болды. Сол сияқты ең саған Алланың нұрын, сен нұрлы жолынан саған осындай киім арқылы сен азық алуға болады десең, сен нұрлы жол десе, біз ана жердегі ана қара жол, даңғыл жолымыз есімізге түседі. Оны да бұрып жіберген да. Осында осындай сөзді бұрмалау арқылы, өзі сөзді басқаша түсіндіру арқылы біз қазақ халқын қазір ақылымызды жоғалтып алдық.